Ірі қорлардан бөлек, өңір-өңірде құрылған кішігірім бастамашыл топтар да тасқыннан зардап шеккен елге қол ұшын созып жатыр. Әрі қазір үй жайынан айырылып, бар мүлкі суға кеткен тұрғындарға мемлекет тарапынан 150 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, яғни 553 800 теңге көлемінде өтемақы үлестіріліп жатыр. Мәселен, бүгінгі дейін Ақтөбе облысында 2255 отбасына жалпы сомасы 734 миллион 5200 теңге бір реттік төлем берілген. Сондай-ақ, табиғи апаттан зардап шеккен тағы 191 жанұяның құжаттары қаралып жатыр. Міне, осы тексерістен кейін оларға да тиісті жәрдемақы ұсынылады. Ол шамамен 70 миллион 517 мың 200 теңге. Ақтөбелік Шалжановтар отбасы ел үкіметі үлестіріп жатқан бір жолға әлеуметтік төлемді алғашқылардың бірі болып алған. Айтуларынша қажетті құжаттарды өткізіп, күн өтпей тиісті өтемақыға да қол жеткізген. Ал қазір сол қаржыға ұласына құм түсіріп, ақырында бүлінген баспанасын жөндеп жатыр. Өтініш жазғаннан кейін жаңағы бір рет көмек ертеңнен сұрасып түсті бір күннің ішінде. Құм сатып алдым, пока енді жаңағы цемент нелерді әкелуге қорқытын, жаңбыр қайта еді, жаңбыр жауып, кешеді жаңбыр жауып. Шалжановтар көп күттірмей көмек берген әкімдік пен қолашық кәсіпкер азаматтарға алғыстан басқа айтарымыз жоқ деп отыр. Себебі шенеуніктер ауыл іргесіне топансу жақындағанда пана ұсынып, тұрғындарды қауіпсіз жерлерге көшірген. Енді міне бүлінген мүлкін қалыпқа келтіруге көмектесіп жатыр. 25 күннен кейін мектепте жаттық, міне бір екі күн келіп келдік үйге деген. Акиматтың көмегіне рахмет, акимат көмектесіп жатыр. Қазір тасқын судан зардап шеккен 13 мыңнан астам отбасы өтемақы үлгерген. Енді үкімет тоңазытқыш, ас үй плитасы, үстел, орындық секілді құрылғылары бұзылған жанұяларға қосымша көмек есебінде тағы 553 800 теңгеге дейінгі мөлшерде қаржы беруді жоспарлап отыр. Нұрболат Жаңабекұлы, Нұркен Тоқмурзин, Информбюро.